Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Мен Гаухар Сауылханова, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Сіздерге өзімнің педагогикалық идеяларымды ұсына отырып, іс тәжірибеммен бөліскім келеді. Бүгін сіздердің назарларыңызға 5-ші сыныптың оқушыларына қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша заманауи технологияларды пайдалана отырып, интерактивті сервистерде дайындаған тапсырмаларымды ұсынбақшымын. Оқулықтың бірінші бөлімінде 6 модуль қамтылған. Осы тақырыптар бойынша тапсырмаларды дайындауда мен бірнеше сервистерді пайдаландым. Соның ішінде тапсырмалар құрастыруға ең ыңғайлы әрі жеңілі LearningCapes сервисі болды. Бұл жерде менің осы сервисте дайындаған тапсырмаларым. Жаңағы 6 модуль бойынша әртүрлі папкаге тапсырмаларды топтастырдым. Кез келген тақырыпқа өтіп, тапсырманы ашып көрейік. Міне, бұл менің оқушыға ұсынатын тапсырмам. Бұл тапсырмаларды оқушыға мен сілтеме арқылы ұсына аламын. Болмаса QR код арқылы ұсына аламын. Мен осы тапсырмалардың папкалердің түстеріне сәйкес тапсырмаларды Word-та сәйкестендіріп дайындап алдым. Бұны оқушыларға үлестірмелі материал ретінде ұсынамын. Қазір сіздерге сілтеме арқылы өтіп, кез келген тапсырманы ашып көрсетейін. Оқушылар ашып тапсырманы орындайды. Әзірге осы, алдағы видеоларымда осы сервисте және басқа да сервистерде жасалған тапсырмаларымды көрсетемін және олардың орындалу жолдарын түсіндіремін.